Жаңа оқу маусымның басталуына аз деген бір жарым ай ғана уақыт қалды. Петропавлда студенттерге арналған жатақханалардың құрылысы қашан аяқталары белгісіз. Себебі студенттер үйі жандағы жер үйлер сүрілмейінше инженерлік желілер тартылмайды. Ал бұл ішкі әрлеу жұмыстарына тұсау салып отыр. 1200 орынға арналған қос нысанның құрылысына республикалық бюджеттен 5,5 миллиард теңге бөлінген. Қазір ғимараттың бірнеше қабаты көтерілді, бірақ су, жарық, жылу, кәріз жүйесі қосылмаған. Онсыз да мерзімі кейінге шегерілген жатақхананың жай-күйімен мәжіліс депутаттары танысты. Айта кетейік, қала бойынша 2000 студент пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Себебі жатақханаларда орын тапшы. Инженерные сети проходят другим тендером. Инженерлік желілерге бөлек байқау жарияланды, бірақ оны ұтып алған компания әлі күнге дейін жұмысқа кіріскен жоқ. Жатақхана артында үш жер үй сүрілмей тұр. Осы мәселені қарастырып, мамандармен қалай оны нетуге болады, тездетуге болады. Өзіміз ерекше біздің солтүстік өңірімізде жаз өте қысқа мынау мезгіл, оған үлгере алмаймыз, міне конкурстар кеш өтеді, апрель майында шықса, сосын тағы алты ай нетсе, бір жыл өтіп кетті деген сөз ғой.